Енді біз кіші допты лақтыру әдіс тәсілдерін үйренеміз. Үй жағдайында допты алыс қалақтырмас болып, дәлдікке жақын қашықтық қалақтырамыз. Артында келер болу керек, доп дегенде артқа қайтатын. Мысалы, доп немесе бос футболка баклажкаларды қойып, 50 грамм кіші доп салмағындағы тасты қолданамыз, дәлдікке дайындаламыз. Қазір 5-7 метр ары қашықтан тұрып, допқа дәлдікке лақтырамыз. Лақтыру үшін, мысалы, мен сол оң қолыммен лақтырсам, сол аяғым алдыға тұрып, оң қолыммен қолды сермеп, дәл бағытта нысана лақтырамыз. Егер сол ақай болса, керісінше, оң аяғым алдыға сол қолыммен лақтырып, дәлдікке нысанаға лақтырамыз. Жаттығуды жетілдіру мақсатында қашықтықты дәлдікті дұрыстағаннан кейін қашықтыққа ары қарай ұзартамыз. Оң қолмен лақтырамыз, сол аяқ, сол аяқ. Достар, қазір сіздердің бәріңізге қайта алып жүгіру әдісін бірге орындаймыз. Ең алдымен жүгірер алдында қазір мен сіздерге қателіктерді көрсетемін. Бірінші қателік, көп оқушылар алдыға осылай қарап тұрады. Екі етекшені алып, артқа бұрылып, одан кейін бірақ жүреді. Ондай қателіктерді жасаған кезде сіздер уақытты көп болтасыздар. Уақытты үнемдеу мақсатында, уақытты